Так. Бәріміз кетіп баратырмыз енді құдалыққа. Әне. Бас құданы алып баратырмын. Құдағи екеуін. Біз құдалыққа кетіп баратырмыз. Мадияр болса бүгін Астанада сынға түсіп жатыр. Оныкі сағат 3-те болады выступлениесі. Өзінің несінде, категориясында 20 адам екен. Мадияр 10-шы болып выступать етеді. Аллам қолдасын баламызды. Иә. А біз енді жастарға бақыт тілеп кетіп баратырмыз. Не қосыздар? Той құтты болсын ал. Құда, құда құтты болсын. Қалайсыздар? Құда құтты болсын. Нормально. Айтқаның келсін, бәрі құтты болсын. Қалайсыздар? Жастар бақытты болсын. Привет, қалайсыздар? Кетіп баратырмыз. Да, иншалла. Бұйыртса. Алдыға түседі екен. Иә, қазір Дамир келсін. Жастар бақытты болсын. Ал. Құтты болсын қадамдарыңыз. О, шашу. Жастар бақытты болсын. Ассалаумағалейкум, жастар бақытты болсын. Сәлеметсіздер. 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 Құдалар жастық шақты еске алып, биле, биле, құдалар, жүрмеңіздер кеш қалып, ойна, ойна, құдалар. Ауылыма кеп жатқан ай болмаса аспанда ала сарай көтермесе. Мінекей, осы әулетіміздің ақылды 60-шы уақытта мен қазір 24, 25 жасымдағы дүние ғой ол. Енді Меруерт айналайын, тәрбиелей, ол тәрбиелі ел жүрмесін, қайғы болмасын. Айтайын, мен жолымды берсін. Мен жолым үлкен. Мен одан үлкен қызметтер істегенмін. Оны халық біледі, аудан біледі, құрметті азаматтарым бар, адамдар көп. Иә, сондықтан Меруерт пен мен Дамирім менің жолым берсін. Қуанышында сіздермен бірге тойлап жүре берейік. Енді мен сөйлеп отырмын, тыныш. Сен біз енді мұғалімдер сондай адам. Бақытты болайық, осы дастархан бай болсын, денсаулық мықты болсын, өмір ұзақ болсын, балалар бар бақытты болсын. Әумин. Кейбір жігіт аспанға қарап жұлдыз санай ма, менімен биле дейді, бұл дискотека дейді, денеңді боста дейді, еңсерен оста дейді, ал 79-дар қайда? Заслуженно, заслуженно. Сіздерде Команда 5 теңге. Команда 5 теңге. Бәрекелді. И және де соңғы менің ойымша команда шпагат мінекей ортада. Как обещали, главный приз 5000 тенге, генеральный спонсор Мурат. А, молодцы. Еще раз, еще много-много раз Қазағымның тойлары әр-әр болады. Хоп, хоп, хоп. Опа, кәнекей! Байқайық, абайлайық, ал Дамир! Алда абайлашы әйтеуір. Оп, оп, оп! Оп, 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 оп! Опа! Молодец. Түсіріп жатыр ма? Өмірлік сәт есімде қалмайды, шудың бойында сен өскенім. Ақыл айтпаймын, осында ақыл айтатын көп адамдар көп, ақылын айтып жатыр. Мен саған тек қана айтарым, ешқашан да ерінбе. Вот ерінбесең, Барлық нәрсеге жетесің. Вот ерінбе. Ұйқың келіп тұра ма, ұйықтап ал, жарай ма? Ерінбей ұйықтап ал. Бәрекелді. Ендеше, мінекей, екі жасты сіздермен таныстыру деген ниетте бір ду қол шапалақтап, өздерінің комнатасына жібереді. Данияр, сен қараған жоқ па? Қорқып қойыңызшы. Сен неше түрлі таңдау жасадың ғой, иә? Жарайды, туғанда ешкім таңдау жасамайды, мектепке барған таңдау жасады, садигің бар, мұғалімің бар, тағы не бар? Не уверен айттың ғой, өзің таңдадың ба не? Өзі бала. Дидарың нұрлы, шуақты күндер, бойың нәзік қасың, қарақат көзің, жүректі баурап, оятар сезім. Жас жұбайлар бақытты өміріне сырларынан арттыра түсті. Келіңіздер, жоғары шығыңыздар. Шашу, шашу. Бақытты болыңдар, үбірлі шүбірлі болыңдар. Тату тәтті болыңдар. Тату тәтті болыңдар. Армандарың орындалсын. Артына қарай. Қолдап, екі жас бақытты болып, ел жұртқа сүйкімді болып, әрқашанда өздерінің өмірлерін өздері бақытты жасаса, ел жұртты сыйлы болса, бәрі өздеріне байланысты айналып. Аман болыңдар, бақытты болыңдар, әумин, Алла. Кеш болыңдар. Үлкен ата, біреу тиісіп көрсін саған. Жаным кішкентай. Ана Дамир, Если что, мені шақырыңдар. Абайлаңыздар, конфеті тура Микаға шаш. Қазір Мика отдельно ғой ол. Ойбай, қайда жүрсің? Алло, Мадияр. Не болды? Отырыңыздар. Ой, молодец, ана, екінші орын алды. У! Ана, молодец. Международный неден екінші орын алдың, иә? Молодец, молодец. Ой. Ай, Аллаға шүкір, Аллаға шүкір. Құтты болсын, молодец. Айдар, құтты болсын. А, 20 адам болған оның несінде, участниктердің ішінде. Молодец. Жарадың, Мадияр. Қуанып жатырмыз бәріміз. Апайына сәлем айт. Все, болды, подаркымыз дайын саған. Давай, видеоларды жібер қазір. Болды, 10 000 теңгем дайын. Мади, Мади. Мама, Мадияр екінші орын алды. Мадияр екінші орын алыпты, Мади. Мам, Естідің бе? Ана. Құтты болсын. Молодец, Мадияр. Құтты болсын. Ана, тойлап жатырмыз мында бәріміз. Міне, как раз жаңа келін түсіп жатыр, оң болды деген осы, әй. Молодец. Қандай күшті мінекей. Күшті жаңалық, аха. Жақсы жаңалық. Давай, Мадияр, молодец. Қуаныштан қуаныш. Әне қалай қуаныштан қуаныш, иә? Давай, звондаймыз содан кейін тағы да. Қонақтар отыр үйде. Данико, А? отдельно жуасың. Иә. Құтылқама. По-нормански. Стол жайылып тұр, келіңіздер. Сразу жуа салайын. Жуа.